Алматылық полицейлер қоғамдық көліктерге дабыл түймесін орнатуды ұсынып отыр. Бұл туралы автобус парктерінің өкілдерімен кездесуде айтылды. Оқыс жағдайда дабыл бірден 102 арнасына түседі. Сондай-ақ көлік ұйымының диспетчерлік қызметіне де лезде хабар береді. Бұған қоса қалалық әкімшілік полиция басқармасының басшылығы автобустардағы бейне және дыбыс жазатын бақылау камераларын жаңартуды ұсынды. Былтыр 90-да жолаушы жүргізушіні ұрып, автобус аялдамадағы адамдарды қаққан еді. Салдарынан 3 адам қаза тауып, 4-еуі ауруханаға түскен. Дабыл түймесі осындай келеңсіз жайттың алдын алуға көмектеседі. Жүргізушілермен қосымша дәріс жасап, олардың жаңағы осындай құқық бұзушылық тасымалдау кезінде орын алған жағдайда қандай іс-әрекеттер жасау керектігі туралы оларға негізгі нұсқама берілді. Осы іс-шара барысында саптық құрамдар жүргізушілермен дер кезінде көмек керек болса, не бір қандай сұрақтарға жауап беру керек болса, саптық құрам жағынан көмек көрсетіледі.